Бисмиллахи рахмани рахим. Тәжвид сабақтарын жалғастырамыз иншалла. Әріптердің махраждары және олардың жазылу үлгілеріне байланысты сабақтарымызда едік. Син әрпі, мына көріп тұрғанымыз сә, си, су. Син әрпі сә, си, су. Су кім болғанда әс, яғни син әрпі. Син әрпі тіл ұшының астыңғы екі күрек тістің біткен жеріне тию арқылы шығатын әріп. Өздеріңіз көріп тұрғанымыздай, біздің тіліміздің ұшы астыңғы екі күрек тістің шыққан, яғни біткен жерінен тию арқылы шығатын әріп. Бұл әріп екі жағындағы, яғни алдыңғы және өзінен кейінгі әріптермен қосылып жазылады. Жазылуда өзінен алдыңғы және өзінен кейінгі сөзбен қосылып жазылады. Мына көріп тұрғанымыздай, мына жерде сә, си, су сөзінің басында, сә, си, су сөзінің ортасында, сә, си, су сөзінің соңында. Мысалы, сәбәбу, сәбәбу, сәбәха, сәбәха, тәсбәху, тәсбәху, истәтәра, истәтәра, хәбәсә, хәбәсә, әхтәбису, әхтәбису дегендей сияқты. Одан кейін әріп шин әріпі біздің қазақша шыға өте ұқсас. Шә, ши, шу. Сукын болғанда әш, әш деген сияқты. Бұл шин әріпінің шығу жері әріп тілдің ортасын таңдайға жақындату арқылы шығады. Мынау біздің тіліміз болса, міне осы тіліміздің ортасы таңдайға жақындаған кезде шығатын әріп шин, әш деп. Тіл мен таңдайдың ортасында, тілдің ортасы мен таңдайдың арасында бір кішкене саңылау қалады, міне сол жерден шығатын әріп. Бұл әріпте тура сол шин әріп сияқты екі жағындағы сөздермен қосылып жазылады. Сөздің басында көріп тұрғаныңыздай шә, ши, шу. Мынау сөздің ортасында шә, ши, шу, мынау сөздің соңындағы шә, ши, шуымыз екен. Оқылуы шәжәра, шәжәра, шәрибе, шәрибе, истәршәдә, истәршәдә, джәрашу, джәрашу, хәбәшу, хәбәшу дегендей сияқты әріп. Одан кейін әріпіміз біздің сад әріпі, са, си, су деп аталатын әріп. Кішкене біздің қазақ тіліне кішкене кейгізе оны оқытушылар кәдімгі со деп үйретеді. Негізінде араб әріпінде о деген толық әріп жоқ, яғни жуан әріп бар, бірақ ол жуан әріп о мен аның ортасында болады. Со әріпінің шығу махражы әріп тіл ұшының астыңғы екі күрек тістің қызыл етіне тию арқылы жуан дыбысталады. Міне қайсы әріп сияқты тур? Син әріп сияқты, бірақ жуан дыбысталады. Тілдің ұшы астыңғы екі күрек тістің қызыл етіне тию арқылы шығады. Со, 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 си, су дегендей сияқты. Мына жерде со, си, су. С, С. Кейгізде біздің жаңа мына жерде мына суретті байқасаңыздар, суретті байқасаңыздар, мына жерде мына ерінің суреті көрініп тұр, мына жерде ерінің суреті көрініп тұр. Мында ерінің суреті көрініп тұр. Кейде біздің осы со әріпін үйретіп жатқанымызда Қазақстанда дейміз ба, жалпы айтқанда кейбір жерлерде, кейбір аймақтарда со деп мына ерінді алға қарай шығартады. Көп жаңағындай жуан әріптерде сол ерінді алға қарай шығартады, ол қате. Ерін алға қарай олай не қылмайды, шықпайды. Со, си, су. Бұл әріп екі жағындағы, яғни алдыңғы және өзінен кейінгі әріптермен қосылып жазылады. Сөздің басындағы со, си, суымыз, сөздің ортасындағы со, си, су, сөздің соңындағы со, си, су. Оқылуы со, бәро, со, бәро,
صدرو صدرو صبحو صبحو أصبح أصبح حصد حصد رخص رخص. жалпы айтқанда жуан әріпті оқып жатқан кезімізде еліміз жиналып алға қарай шықпау керек. Одан кейінгі әріп дот әріпіміз. Бұл до әріпі ерекше әріптердің бірі, көп жерде қиналатын әріптеріміздің бірі. Бұл дот әріпінің махражы, мұны әріп тілдің бүйірінің жоғарғы азу тістерге, яғни кейде сол жағына, кейде оң жағына тию арқылы жуан дыбысталады. Мына өзіңіз мына суретте көріп тұрғаныңыздай, сөзіңіз суретте көріп тұрған мынау белгілерде біздің тіліміз бен жаңағыдай сол жеріміздің азу тістері тиюі көп болады. Яғни көп мөлшерде тиіп тұрады да, мынау сарымен белгіленген жерде болса, бұл жер жаңағыдай тимей тұрады. Яғни тиіп тұрады, бірақ қатты жабыспайды. Ал мынау көкпен белгіленген жерлер болса, бұл жерде қатты жабысып тұрады. Міне сол кезде міне біздің дыбысымыз, дыбысталатын дыбысымыз осылайынан кең жан жағына тарап сыртқа қарай шықпайды, бірақ осы жерде тарап кетеді. Осы жерде тарап кетеді. Дыбыс іштен шыққан дыбыс сыртқа қарай шықпайды, осы жерде тарап кетеді. Сыртқа қарай шығарсаңыз, ол кәдімгі дәл сияқты болып қалады, ол уже әріп қате болады. Бұл әріп екі жағындағы әріптермен де жаңағындай алдындағы және өзінен кейінгі әріптермен қосылып жазылады. Ба, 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 ди, ду, кез келген жаңағындай әріптің негізгі махражын білу үшін алдына фатха қойып, сукумен айтсаңыз, сол әріптің махражы білінеді. Мына біздің оқылуымыз. Ба, ди, ду, ду деуге болмайды. Мынау жаңағыдай неде әлем тара кейфа фааля роббука би асхабил фил деген сүреде, фил сүресінде далил деген жер бар, иә, далил далил деген. Міне сол далил дегенде көбілер талдалил деп айтады, қалқала қылып, ол қате болады. Мына сөздің басында, сөздің ортасында оқылатындары, далидуымыздың сөздің басында, сөздің ортасында оқылатын көрінісі, соңында оқылатын көрінісі. Мысалдарымыз: дороба, дороба, бобаха, бобаха, хадара, хадара, хараба, хараба, дахаба, дахаба, адахаба, адахаба. Дәл сол сияқты бұл сукун болған кезде қалқала болмау керек. Алда, алда деген сияқты болмау керек. Ал, ал, ал деп жаңа дыбыс жаңағыдай сыртқа қарай шықпастан сол таңдаймен тілдің арасында, тістердің арасында тарап кету керек болады. Одан кейінгі әріпіміз біздің то әріпі. Бұл да бір жаңағыдай ерекше әріптердің бірі. Бұл әріп тілдің ұшының біраз бөлігі үстіңгі екі күрек тістің қызыл етіне тию арқылы жуан дыбысталады. Міне, тілдің ұшының біраз бөлігі үстіңгі екі күрек тісінің қызыл етіне тиіп тұрып арқылы жуан дыбысталады. То, ти, ту, это, это және бұл қалқалы әріптерінен тағы да. Сукун болған кезде это деген қалқалы әріп шығады. Бұл әріп екі жағындағы, яғни алдындағы және өзінен кейінгі әріптермен қосылып жазылады жазылуы. Міне. То, ти, ту, это, это. Мынау сөздің басында оқылатыны, мынау сөздің соңында, ортасында оқылатыны, сөздің басында, сөздің ортасында, сөздің соңында жазылатыны көрінісі. Мысалдары: тобаха, тобахо, тобахо, тороха, тороха, торду, торду, хотобе, хотобе,
Ruto bu. Ruto bu. Roberto. Roberto. Habito. Habito. Дегендей сияқты. Одан кейін біздің әріпіміз тағы да қазақ әріптерінің, қазақ тілінде жоғары әріптердің бірі бұл во. Во, ви, ву. Әріп тілдің ұшының үстіңгі және астыңғы күрек тістерінің арасында тұру арқылы, міне, астыңғы және үстіңгі күрек тістерінің арасында тұру арқылы жуан болып дыбысталады. Тура біздің сахау зе әріпіміз сияқты. Сахау зе деді дәл осындай тілдің ұшы алдыңғы және астыңғы тістердің ортасын тұрып жіңішке дыбысталса, бұл жуан дыбысталады. Бұл әріп екі жағындағы, яғни алдыңғы және өзінен кейінгі әріптермен қосылып жазылады. Во, ви, ву, эв, иә, во, ви, ву, эв деген сияқты. Мынау сөздің басындағы оқылулары, сөздің ортасында оқылулары, сөздің соңындағы оқылулары. Мысалдар. Вохеро, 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 воберо, воберо, ворбу, ворбу, хеворо, хеворо, тахвору, тахвору, джахево, джахево, во, ви, ву, эв, эв, охлад. Одан кейінгі әріптеріміздің бірі, қиын әріптеріміздің бірі, айын әріпі. Айын әріпі тамақтың ортасынан шығатын әріп. Міне, мына жерден шығады. Суретте көріп тұрғаныңыздай. А-и-у. Ешқандай тіл, тіс, еринге қатысы жоқ. Ол тамағымыздың соңғы жағынан шығатын әріптердің бірі. Бұл әріп екі жағындағы, яғни алдыңғы және өзінен кейінгі әріптермен қосылып жазылады. Оқылуы. А-и-у. Ә, ә. Мынау сөздің басында жазылуы, сөздің ортасында жазылуы, сөздің соңында жазылуы. Мысалдар. Әбәро, әбәро, әбәсе, әбәсе, әробо, әробо, бәәсе, бәәсе, бәуде, бәуде, сәйде, сәйде. ارجع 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 дегендей сияқты. Одан кейінгі әріпіміз біздің ғойын әріпі. Ға, ғи, ғу деген әріп біздің өзіміздің ғыға ұқсайды. Ғойын әріпі өңештен жуан дыбысталып шығатын әріп. Мына жерден шығатын әріп. Бұл да тілдің соңғы жағының көтерілуі арқылы өңештен шығатын әріп. Бұл әріп екі жағындағы әріп, алдыңғы және кейінгі әріптермен қосылып жазылады. Айтылуы ға, ғи, ғу, әғ, әғ, әғ деген сияқты. Ға, ғи, ғу, әғ. Мынау сөздің басында, ортасында, соңындағы жазылулары. Мысалдар. Ғобето, ғобето, ғоробе, ғоробе, рохаду, рохаду, росеға, росеға, иғтеробе, иғтеробе, истеғробе, истеғробе дегендей сияқты. Одан кейінгі әріпіміз фә әріпі. Фә әріпі үстіңгі күрек тістің астыңғы ерінің ішкі жағына тию арқылы. Астыңғы ерін, үстіңгі біздің күрек тісіміз астыңғы ерінің ішкі жағына тию арқылы шығатын әріп. Жіңішке әріп. Бұл әріпте екі жағындағы әріптермен қосылып жазылады. Оқылуы. Фә, фи, фу, әф, әф, фә, фи, фу, әф. Мына біздің сөздің басында, ортасында, соңында оқылулары. Мысалдар. Фәтәхә, фәтәхә, фәрихә, фәрихә, сәфәро, сәфәро, хафизо,
حفظ حفد حفد خصف خصف صحف صحف деген дек сияқты. Одан кейінгі әріпіміз біздің қа әріпі, қа, қи, қу, қалқала әріптерінің бірі, шығатын жері. Қауф әріпі тілдің түбінің тілшеге кішкене жақындау арқылы жуан дыбысталатын әріпі. Мына жерде біздің тілдің ең соңғы бөлігі, мына жерде біздің тілшеміз бар, міне осыған жақын, осы жерден шығатын әріп. Қа, қи, қу, яғни тілдің жағында ең жоғарғы бөлігі, ең астыңғы жағы. Біздің таңдайымыз мынау сары түсте сүйекті таңдай дейді. Мынау жаңағыдай мына түсте бұл жер сүйексіз таңдаймыз, соған тию арқылы шығады. Бұл әріп алдыңғы және өзінен кейін әріптермен қосылып жазылады. Қо, қи, қу, эқо, эқо. Қалқалы әріптерінен қо, қи, қу, эқо, эқо деп қалқалы болады. Мына сөздің басында, сөздің ортасында, сөздің соңында неғылуы жазылуы. Мысалдар: қабила, қабила, қатаа, қатаа, рақада, рақада, ақада, ақада, ғасақа, ғасақа, табақа, табақа, ата, атақа, атақа деген дек сияқты. Қа әріпі бұл да жуан әріптерден. Мынау байқасаңыздар, бізде жуан әріптерді айтып жатқанда көбінесе мынау ерініміз алдына қарай шығып кетеді, вауды айтқан сияқты. Ол болмайды, олай шықпау керек. Ерін өз қалпында тұрады. Қауф әріпіне тістің, тілдің алдыңғы бөлігінің және ерінің ешқандай қатысы жоқ. Тілдің соңғы жағына шығатын әріптердің бірі. Сосын кәф әріпі бұл тілдің түбінің таңдайының жұмсақ етіне тию арқылы. Мына тілдің тіліміздің ең жоғарғы бөлігі, тіліміздің ең жоғарғы бөлігі мол осы біздің таңдайымыздың жұмсақ жеріне тию арқылы шығатын. Қоф сияқты, бірақ жіңішке оқылады. Анау қа болса бұл кә болады. Сәл сол қоф әріпінің бергі жағына жақын. Бұл әріптің алдыңғы және кейінгі әріптермен қосылып неғылады, айтылады. Кә, ки, ку, әк, әк. Бұл кәф әріпінде сукун болған кезде біздің тә әріп сияқты әт деген сияқты әк дегенде кішкен дыбысталады, дыбыс шығады. Кә, ки, ку, әк дегендегі сияқты. Мына сөздің басында, сөздің ортасында, сөздің соңында оқылу үлгілері. Мысалдар: кәтәбә, кәтәбә, кусиро, кусиро, шәкәро, шәкәро, рокибә, рокибә, бәкәро, бәкәро, тәрәкә, тәрәкә, дохикә, дохикә дегендей сияқты. Одан кейінгі әріп біздің өзіміздің ләм әріпі, біздің л әріпін өте л әріпі десек те болады. Ләм әріпі тілдің ұшының екі жағы жоғарғы күрек тістердің етіне тию арқылы шыға алатын әріп. Мына көріп тұрғаныңыздай, мына тілдің ұшының екі жағы біздің алдыңғы жоғары күрек тістердің етіне тию арқылы шығатын әріп. Бұл әріп екі жағындағы әріптермен қосылып жазылады. Мысалы: лә, ли, лу, әл, әл, лә, ли, лу, әл, әл. Мынау сөздің басында, сөздің ортасында, сөздің соңында жазылатын үлгілері. Мысалдар: лебиса, лебиса, лефата, лефата, ледаға, ледаға, фәләку, фәләку, сәхәлә, сәхәлә, әсфәлә, әсфәлә, әфдәлә, әфдәлә. Лә, ли, лу әріпі. Енді біздің одан кейінгі әріпіміз мим. Мим әріпіміз өзіміздің м әріпі.
мим әрпі еріндердің ішкі жағының ішкі жағын ақырын жабу арқылы шығатын әріп. Мына ерінімізді ерінде бір-біріне тигізіп тұру арқылы, және сонымен бірге бұл әріп дыбысталған кезде, әм деп дыбысталған кезде біздің мынау дыбысымыз еріміз жақтан емес, керісінше қақтан шығады. Мынау көріп тұрғанымыздай бізде мұрын жақтан шығады. Ғунна дейді бұны, яғни мұрыннан шығару, дыбысты мұрыннан шығару. Мысалдары: мә, ми, му, әм дегендегі сияқты. Сонымен бірге біздің араб тілінде екі ғана әріпте біздің мұрын қосылады. Әріптің өзін шығарып атқанда екі ғана әріпте біздің мұрнымыздан дыбыс шығады. Ол мим және нун айтылып атқан кезде. Қалған әріптерде мұрын шықпау керек. Егер басқа әріптерде біз дыбыстап жатқан кезімізде бір дыбыс осы мұрыннан шығатын болса, онда ол әріп қате болып есептелінеді. Бұл әріпте жазылу жағының екі жағындағы әріптен неғылады, қосылады. Мына сөздің басында, сөздің ортасында, сөздің соңында жазылуы. Оқылуы: мәсәке, мәсәке, мәләке, мәләке, мәкәро, мәкәро, хәмәлә, хәмәлә, хәмидә, хәмидә, хәкәмә, хәкәмә, хатәмә, хатәмә дегендей сияқты. Одан кейін әріпіміз нун. Мынау жаңағыдай ғуннамен шығады деген әріптің тағын бірі ол нун. Нун әріпі тілдің ұшының үстіңгі бөлігі, екі күрек тістің етіне тию арқылы. Мына тіліміздің ұшының үстіңгі бөлігі екі күрек тістің етіне тию арқылы шығатын әріп. Ән, ән, ән деп. Сукун болған кезде, негізгі махраж сукун болғанда көрінеді. Мен сол кезде біздің дыбысымыз іштен шығып атқан дыбысымыз мұрын арқылы кетеді. Ән дегендей сияқты. Мұрыннан шығатын екі ғана, яғни дыбыстың мұрынға қарай жіберуі, кеңсірікке қарай жіберуі тек екі әріпте болады. Ол мим және нун әріптерінде. Басқа әріптерде олай шығаратын болса, ол әріп қате болады. Бұл әріпте өзінен кейінгі және өзінен алдыңғы әріптермен қосылып жазылады. Оқылуы: на, ни, ну, ән, ән дегендей сияқты. Сөздің басында, сөздің ортасында, сөздің соңындағы нелері жазылуы. Мысалдар: нәбәзе, нәбәзе, нәкәсе, нәкәсе, хәнәфе, хәнәфе, синфу, синфу, сәкәне, сәкәне, домәне, домәну, домәну дегендей сияқты. Одан кейінгі әріпіміз біздің хә әріпі. Хә әріпі кеңірдектен шығатын әріп. Ешқандай ерін, тіс, тілге қатысы жоқ. Жалпы біздің ішкі тамағымыздың түбіндегі кеңірдектен шығатын әріп екен бұл. Бұл әріпті екі жағындағы, яғни алдындағы және өзінен кейінгі әріптермен қосылып жазылады. Айтылуы: хә, хи, ху, әһ, әһ, хә, хи, ху, әһ, әһ. Мына сөздің басында, ортасында, соңындағы жазылу көрінісі. Мысалдар: хәләкә, хәләкә, хәробә, хәробә, зәһәбә, зәһәбә, тұһру, тұһру, қаләмуһу, қаләмуһу, хүкмуһу, хүкмуһу дегендей сияқты. Одан кейінгі әріпіміз вау әріпі. Міне, біздің ерінді іске қосатын әріпіміздің бірі. Іске қосатын болғанда бізде мим әріпінде, фә әріпінде жаңағыдай біз ерінімізді жұмыс істеттік. Міне, енді вау әріпінде біздің еріміз былайша неғып тұру керек болады, алға қарай шығу керек осылайынан. Әу, әу дегендегі сияқты. Әріп, вау әріпі ерін ұштарын ашық күйде алдыңға қарай сәл созу арқылы шығатын әріп. Алдыңға қарай созылу тек қана осы әріпте ғана болады. Басқа әріптерде ерін алға қарай созылатын болса, ол қате болады. Бұл әріп
әлиф секілді өзінен алдыңғы әріппен қосылып, ал өзінен кейінгі әріппен қосылмай жазылады. Уа, уи, у, әу, әу. Кейгізде бұны в деп оқытады ғой, в, ви, ву деп, ол қате болады. В емес бұл, ол уау. Уа, уи, у, әу. Мына сөздің басында, сөздің ортасында, сөздің соңында жазылу көріністері. Мысалдар: уәжәбә, уәжәбә, уәжәдә, уәжәдә, укилә, укилә, қауму, қауму, фәуру, фәуру, сәмву, сәмву дегендей сияқты. Біздің ең соңғы әріпіміз я әріпі. Я әріпі әріп тілдің ортасының таңдайға жақындауы арқылы шығатын әріп. Мына біздің тіліміздің ортамыз мына таңдайға жақындауы арқылы шығатын әріп. Бұл әріп екі жағында әріптермен қосылып жазылады. Оқылуы я, и, ю, әй. Я, и, ю, әй. Сөздің басында, сөздің ортасында, сөздің соңындағы көріністері. Мысалдар: ябиса, ябиса, ясаро, ясаро, саяро, саяро, саяда, саяда, бейту, бейту, бақия, бақия, нәшия, нәшия дегендей сияқты. Ал енді біздің әріптерімізге нелер жаттығулар. Зәхәбе, дәроже, варад, вароде, әфләхә, жәзәбе, кәзәбе, кәтәбе, вақад хабе, вақад хабе, садара, халада, разақа, яхафу, أكل نصر رصد صحف إبراهيم صحف إبراهيم عبس عرف قام خلق أراد شفع عجن من بخل من بخل طار ورد شرع يغشى فزع غرق رحم يعطيك يعطيك وزن طمع يسير ووضعنا ووضعنا بادر سمع علم ألم نشرح ألم نشرح أن أو عين ظهرك ظهرك درك لم يلد لم يلد بعث إذا فرغت إذا فرغت وزن قد قامت قد قامت يا بني آدم يا بني آدم ورفعناك لك ورفعنا لك ورفعنا لك كسب شاكرون نحن خلقنا فرغبي فرغبي حسد عاملون وطور سنين وطور سنين زرتم أمر قال يا قومي وانحر ذكرك رفع أرسل وقال
إذا زلزلتي إذا زلزلتي رقبة من خوفي ومن يعمل ولسوف يرضى حساب ساهون كفروا آمنوا وعملوا آمنوا وعملوا رامية تواصوا أثرن به إن كان يقيم يمنعون وما أدراك لم يعلم قد مطهرك من بين أيديهم من بين أيديهم واقترب يقول غفر لي أطعمهم إن كنتم صادقين عن جمع من ثقلت فجعلهم من غوصة بزدن بغن سباغمز كلي سباغ إن شاء الله сол араб тіліндегі ережелер, қағидалар болады иншаллах.